Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді. Кейбір жерлерде құсмұрын деп аталынады. Осында қараңыз, менде осындай жүзік бар. Осыған ұқсайтын ба? Иә, осы жүзікке ұқсайды деп айтса болады. Сіздің қолыңыздағы да ұлттық нақышпен жасалынған жүзік екен. Иә, тек қана оның ұшы мына бір саусаққа қарай кеткен. Мына жері құстың тұмсығы сияқты болады. Сақина қайтып келетін болса, үй іші әулет, оның ішінде бірінші кезекте анасы бұған қатты қуанатын болған. Құдаласу арқылы ол теңеседі былайша айтқанда. Ал кеусен деп аталынады, үме деп аталынады. Байдың малы ол жеке бағалмайды. Оларды сыртта жүрсе де қаншалықты еске алып жүретіндігін, хабар алысып отыру мүмкіндігі ол кезде аз, бірақ оның тамыры жоқ. Ол біздікі емес. Біздікі емес. Адамдардың өзін миллиондап жоғалтқан болатын болса, жастарымыз біз айтып отырған тарихты ұмытпау керек. Бізді бір үлкен қауымдастыққа келетін дәстүрлерді ғұрыптау керек, иә? Өте дұрыс айтасыз. Сіз қанша жерден айталық өзге ұлт өкілі болам десеңіз де, сіздің бет әлпетіңіз, тіліңіз оны көрсетіп тұрады. Қайырлы күн, менің есімім Даяна, және біздің бүгінгі спикеріміз Медешева Изат ханым. Бүгін біз қазақтың адамгершілікке және де сыйластыққа негізделген салт дәстүрлерін қарастыратын боламыз. Бүгінгі таңда сыйластыққа негізделген қандай салт дәстүрлеріміз ұмытылып бара жатыр? Сұрақ өте орынды. Иә, бүгінгі таңда кезіндегі қалыптасқан ұзақ уақыт, жылдар, тіпті ғасырлар десе де болады, сыйластыққа негізделген әлеуметтік тарихи дәстүрлер көп болған, және олардың бүгінгі таңда көпшілігі ұмыт болған. Ұмыт болған дәстүрлердің ішінде бірінші кезекте айтуға болар еді, мынау сыбаға деген дәстүрді, одан кейін шүлен тарату деген дәстүрді, одан кейін тек қана көшпелінің қоғамында ғана емес, көшпелімен қатар егін шаруашылығына байланысты. Енді әр жерлерде ол әртүрлі аталады. Мысалы, бір жерлерде ол аққұла дәстүрі деп аталынады, бір жерлерде ол кеусен деп аталынады, үме деп аталынады. Атаулары әртүрлі болғанымен, бірақ бұл да сол шаруашылыққа байланысты берілетін сыйластық, өзара көмек, осыған негізделген дәстүрлер болған. Сонымен қатар тағы да тіпті кетіп бара жатқан жолаушысына да арналған, былайша айтқан кезде тілек, жүргем деп аталынатын дәстүрі де болған. Содан қалған қазақта жүргенге жүргем ілігеді деген, жолаушы кетіп бара жатқан кезде оның да нәсібесін қазақтар көшкен кезде болмаса, қыстауда болмаса, ағаш басына іліп кетіп отыратын болған. Мінекей осы сияқты дәстүрлер енді жиі айтылып жүрген асар бар, айталық өзара сыйластыққа негізделген дәстүрлердің ішінде осыларды айтып кетуге болады. Шүлен тарату бұл көп жағдайда, дәстүрлердің ішіндегі шүлен тарату көп жағдайда ауқатты адамдар жасайды. Өздерінің қолданысындағы малынан, айталық азық түлігінен артылған дүниелерді кем-кетікке таратып береді, оларға көмек ретінде саналы түрде таратады. Ал ол неғұрлым әлеуметтік ортаға көбірек көмек жасаған болатын болса, оған ертең кері қайтарымы да көбірек болады. Айталық ол жаңағы кедей болмаса, әлеуметтік жағдайы төмен адамдарға 1 жылқыдан, 10 жылқыдан, болмаса 10 қойдан бөліп беретін болса, болмаса азық түліктен тарататын болса, шүлен тарату кезінде, ол сол көмекті алған
әлеуметтік топ ертеңгі күні ол байдың малын бағуға қол көмегін жасайды. Малдарды қойды қырқу керек болса, қойды қырқу кезінде қол көмегін жасайды. Ал әйел адамдар болатын болса, олар ірімшік, сүт қайнату, болмаса жаңағы текемет басу деген сияқты, олар да өз кезеңінде қол көмектерін көрсетеді. Яғни екі жағынан олар бір-біріне сыйластыққа негізделеді. Әрине, ол тек қана мен баймын, сіз әлеуметтік деңгейіңіз төмен деген жағдай емес. Керісінше көшпелі қоғамда ол бай кедей деп бөліне алмайды, себебі оның көпшілігі рулас болады, бір-біріне жақын болады. Бұндай жағдайда олар бір-біріне көмектесу қажеттілігі туындайды. Бұл көмекті сонда бірінші кезекте жаңағы ауқатты бай адамдар бастайды. Шүленді тарататын да солар. Бағанағы айтып отырған кеусенді тарататын да солар. Тек қана айырмашылығы, шүлен тарату көп жағдайда мынау малмен айналысқан әлеуметтік ауқатты орталарда көбірек болатын болса, ал кеусен болмаса аққұла және үме бұл диқаншылықпен айналысқан ортада көбірек болады. Диқан, яғни астығын жинаған кезде, олар тіпті астықты егетін кезде де белгілі бір өздерінің еккен жерлерінен бөлек жерге бөлек егіп қоятын болған. Сонда егістікті жинауға қолғабыс тигізген адамдар, осыларға олар кәдімгідей қап-қап қып бөліп қойып, оларға таратып беретін болған. Бұл да сол жаңағы айтып отырған өзара сыйластықпенен өзара көмектің бір түрі болып табылады. Ал жиі айтылатын, бүгінгі таңда жиі айтылатын тағы да бір дәстүр бар, сыйластықты білдіретін, бұл сыбаға. Сыбаға енді жеке отбасындағы сойылған соғымға байланысты көбірек айтылады. Бұл жерде бір жылқыны сойып алып, бір отбасы жалғыз жемейді. Ол отбасы басқаларына бөліседі, міндетті түрде. Айталық, құда жекжаты болатын болса, құда жекжатына бөлек сыбаға қойып қояды. Алыста жүрген ұлы қызы болатын болса, олар келгенде жейді деп, себебі малды сойған кезде олар ауыз тимейді ғой. Сондықтан олар келгенде жесін деп, олардың сыбағасы бөлек сақталынады. Сонда адамдар келмесе де оларға бөлек сыбағаны қалдырып қояды. Егер олар келетін болса, оларға асып береді. Ал егерде ол жыл көлемінде келе алмайтындай жағдай болатын болса, оларға сол сыбағасын беріп жібереді. Бұл міндетті түрде өзара сыйластықты тереңдетеді, адамдардағы жақындықты. Егерде құда-құдағи сыбағасы келіп болмаса, сыбағасы арнайы асылып жатса, әрине ол үйдегі келін беделі көтеріледі. Бұл отбасының қызы ол үйдегі. Болмаса керісінше күйеу баланың беделі көтеріледі. Осылайша аралық сыйластық сол үйдегі отырған басқа отбасының мүшелеріне де әсерін береді. Ал алыстан сағынып келген ұлы мен қызына сыбаға бөлініп қойғанда, олар да өзінің отбасының оларды сыртта жүрсе де қаншалықты еске алып жүретіндігін әрине риза болып қалады. Бұл да сыбаға. Негізінен алғанда сыбаға тек қана малға ғана байланысты болмайды. Су сыбаға деген болады, өлі сыбаға деген болады. Бұл енді анау көмек тескен болмаса осы сияқты өңірдегі атқарылып атқан дүниелерге берілетін сыбаға, болмаса көмек. Ал өлі сыбаға көп жағдайда мынау жесірі жетім қалған отбасылар, осыларға арнайы көбек беріледі бағанағы соғымнан, өзінің туған әулеті болмаса отбасынан бөлек, оларға да көмек қолын беріп отырады бағанағы айтқан соғымнан. Олардан ешқандай сыбаға қайту көзделмейді. Тек қана қайтарылмайды, қайтарымсыз жасалынатын көмектің бірі ретінде жасалынады. Одан кейін тек қана отбасы емес, көрші қолаңға да жасалынады. Сыбағадан ауыз тиіңіздер деп, оларға да арнайы дәм асылып, оларға да бұндай көмек жасалынады. Сондықтан сыбаға ол тек қана өзара көмек емес, аралық сыйластықтың өте бір үлкен деңгейі болып табылады. Өкінішке орай, бүгінгі таңда
әр отбасы өзіне соғым сояды да, содан кейін осы айтылып жатқан сыбағаны өзгеге сақтау, болмаған жағдайда арнайылап беріп жіберу деген көп орын ала бермейді, ұмытылып бара жатқан жағдайы. Осындай дәстүрлер бар. Керемет. Ал неліктен бұл салт дәстүрлер қазіргі таңда ұмытылып бара жатыр? Сұрақ өте орынды. Әрине, қоғам өзгереді, заман өзгереді. Бір кездегі көшпелі болған қоғам үшін бұндай салт дәстүрлер өте маңызды болды. Себебі олар көшпелікпен отырған кезде қонақ көп келе бермейді. Сондықтан қазақ мал бағып жүріп, кетіп бара жатқан жолаушыны тоқтатып, үйіне шақырып, жолаушыныңға ет асып, тіпті құда жекжаттары аяқ астынан келіп қалатын болса, тамақтанып отырған астарын тоқтатып қойып, ол кісілерге арнайы сыбағаңыз еді деп ас көтеру арқылы бұл дәстүрлер өз уақытысында қажетті болды. Ал бүгінгі таңда бағанағы айтып отырған жүлен тарату да өз уақытысында қажет болды. Себебі көмектесіп жүрген, болмаса қол ұшын беріп жүрген ауқаты төмен отбасыларына бұндай көмек өте қажеттілік тудырды ондай қоғамда. Ал бүгінгі таңда әр отбасы өзі бөлек, тіпті әулет бөлек өмір сүреді десек болады. Қалалық өмір бір кездегі көшпелі дәстүрлерді азайтуға және оның қолданыс аясын тарылтып жіберді. Сондықтан да бұрынғыда ешкім мал бақпайды мыңғырған, жүздеген жылқы ұстамайды. Ал ондай мыңдаған қолы жүздеген жылқысы болмағаннан кейін әрине екінің бірі қазіргі таңда жүлен тарата бермейді. Ал кеусен ол да бүгінгі таңда егін алқаптары мемлекеттік болып саналады да, үлкен алқаптар мемлекеттік тапсырыстарға жұмыс жасайды да, шағын кәсіпкер орталықтары ғана жұмыс жасайды. Ал олар өздерінің астықтарын бағанағы айтқан сияқты жүлен таратып, жүлен деп мынау кеусен болмаса үме болмаса аққұла ретінде таратып жатуға бір жағынан білмеулері мүмкін, дәстүрдің ұмыт қалғанына байланысты. Екіншіден, олардың мүмкіндіктері де болмауы мүмкін. Ал осы жағдай біз айтып отырған қалалық өмірдің ұлғаюына байланысты тіпті тарылып кетеді. Көбісі әсіресе пәтерде тұрады. Пәтерде тұрады. Олар ондай жаңағындай өзара көмекті көрсету емес, өзіне өзі көмек көрсетуге де қиын болып қалатын жағдайлар бүгінгі таңда көп. Сондықтан қоғамның өзгерісі, заманның өзгерісі көптеген дәстүрлерді ұмыт қалдыруға алып келді. Ал біз айтып отырған көмек, ол бір кезде жер ортақ, одан кейін байлық ортақ. Себебі байдың малы ол жеке баға алмайды. Бағанағы айтып отырған мыңдаған малды, оған көмекші керек. Ал көмек қолы көп жағдайда жаңағы айтқан рулас, әлеуметтік жағынан төмен, бірақ сол байдың руласы болатын болса, ол оған ешқандай қанау ретінде емес, қол көмегі ретінде ол өз көмегін жасайды. Бай өз уақыт кезегінде ол өзінің көмегін жасайды. Сонда ол өзара көмек болып табылады. Бір тараптан ғана жасалынатын емес, екі тараптан да бір-біріне жасалынатын көмек болып табылады. Ал құда-құдағи жегіжат болатын, бағана біз айтып отыратын жеті атаға дейін қыз алысып, қыз алмаспау дегенде осыдан туындайды. Себебі құда-құдағи болған кезде олардың арасындағы бағанағы әлеуметтік айырмашылық байқалу бүгінгі таңда байқады, бірақ ол кезде байқалмайды. Себебі ол өзіне көмек жасап отырған құда-құдағиын ол қалай болғанда да менің жекжатым деп қабылдайды. Құда-құдаласу арқылы ол теңеседі былайша айтқанда. Ал ондай жағдайда ол өзара көмектен бұрын өзара сыйластыққа ауысады. Бағанағы біз айтып отырған құдам келетін еді деп сыбаға сақтау, болмаса құдағиым келетін еді деп оны күту, осындай сыйластықтарға ұласып кетеді. Керемет.